Katar мемлекетиндеги Казакстан элчилигинин урунан жумуш деп келе жаткан кызматкерлери айтат. Ош жерге 90 жылдардын башында алгач табанымыз тигенде жагалауда калкайып анау бир конак уйга не туратын эт деп. Азыр энди мине сәүлөтү менен дәүлөтү тасыган Доха калаш жайнап тур. Дохада Казакстан Республикасы президентинин 2 күндүк мемлекеттик сапары өтөт. Осынау эл аралык эрекше окуядан өздөрүңүзгө директ фильм сунсак деген ниет менен. Мине Парс шыганагына биздин де табанымыз тийди. Катар Парс шыганагындагы алакандай гана түбөк. Территориясын 90% суу коршоп жатыр. Жеринин 90% шөл дала. Ал койнау толгон мунай газ. Осынау эн байлыктын Катар халкы көрүп отурган кызыгын алем элде кашан мойундаган. Дохадагы Суквакиф деген базардамыз казыр. Бул осы каладагы эң көне базар. Эртеде бул жерде анау көчпөлү бадауилер менен кала тургундары кездешип, жана айырбас сауда жасаган дейт. Содан кийин өткөн гасырдын башында символикалык түрдө сол жерге осындай базар салган экен. Бул жерден Катар халкынын маданиятын танып көрө аласыздар, өйткөнү жаңагы кийим кешеги болсун, кол өнөрү болсун, барлыгы осы базарда сатылат. Бул энди өтө таанымал базар. Бул базардагы эң кызык жер мына сумкар сататын бирден бир ашык базар. Бул бизге таңсык эмес, жаңагы кус баптау, саятчылык деген. Жана осындагы мына турган сатылымда турган сумкарлар, булардын ар кайсысынын баасы шамамен менен 3000 акыш долларындай болот дейт. Булардын арасында Казакстандык сумкарлар жок деп ойлойм, өйткөн биздин элден мындай кусту чыгарууга тыйым салат заңдык түрдө. Бирок жаңагы Катар халкы менен жалпы араб халкы менен казактарда бир жаңагы бир-бири менен булайча айтканда үндөштүрөтүн бир нерсе осы саятчылык. Сол боюнча бул халкта осы сумкарды көптөп алат, сондуктан ошол жерде ашык сатыла берет. Мемлекет башчысы Касым Жомарт Токаев адегенден ак әлемдік байланыстарға дем берген. Осылайша Қазақстан алты құрлыққа кезегімен ат шалдырып келеді. Араб мұнай монархияларының әлеуеті шарықтап тұр. Тиісінше президент Парс шығанағындағы елдерді Қазақстандағы инвестициялық үдеріске тартуды күн тәртібіне шығарған. Сөйтіп Қазақ Катар сенім серіктестігі қылаң берді. Дохадағы халықаралық әуежайға қазір бірер минуттан кейін мемлекет басшысы мінген нөмірі бірінші борт келіп қонады. Міне қазақстандық делегацияны алып жүретін көліктер сақадай сай тұр. Қазір соңғы дайындықтар жүріп жатыр. Жалпы бұл мемлекеттік сапардың маңызы өте зор, өйткені алдағы келіссөздер мен кездесулер нәтижесінде Қазақстан Катар тарапынан әлденеше миллиардтаған доллардың инвестициясын тартуға мүмкіндік алады. Бұл Қазақстан президент Қасым Жомарт Тоқаевтың Қатар еліндегі алғашқы мемлекеттік сапары. Алыстан келген аса мәртебелі мейманды осы елдің әмірі Шейх Тамим бен Хамад әл-Тани алғыдай көңілмен қарсы алып, амандық саулық сұрасқан. Түбектегі түн тыныштығын бергей. Ертең екі жақ үшін де маңызды күн. Thank you.
Мемлекет басшысын Қатар әмірі өз сарайында салтанатпен қарсы алды. Әуелеген әнұран. Міне, мемлекет басшылары бір-біріне қос тараптың делегация мүшелерін таныстырып жатыр. Осыдан кейін президент Қасым-Жомарт Тоқаев пен әмір Шейх Тамим бен Хамад Әл-Танидің келіс сөзі басталды. Сапар кезінде өте маңызды құжаттарға қол қойдық. Бұл құжаттар біздің қарым-қатынасымызға өзгерістер береді. Біздің ынтымақтастығымызды стратегиялық деңгейге көтереді. Қатар ислам әлеміндегі біздің сенімді әрі маңызды әріптесіміз. Екі елдің қарым-қатынасына тың серпін беретін кез келді. Осылай деген мемлекет басшысы Қазақстан мен Қатар байланыстарын толық стратегиялық әріптестік деңгейіне көтеруді ұсынды. Қатар жақын болашақта Қазақстандағы ең ірі инвесторлардың ондығына кіреді. Тиісінше біздің тарап бұл нарыққа 250 миллион доллардың 68-аттық емес тауар түрін экспорты арқылы екі арадағы тауар айналымын 500 миллион долларға дейін арттыруға дайын. Келіссөз қорытындысында қылмыстық істер бойынша өзара құқықтық көмек, Қазақстаннан барған жұмыскерлерді Қатарда жұмыс орналастыруды реттеу, әлеуметтік қорғау және даму саласындағы ынтымақтастық, жастар саласындағы 2024-2026 жылдарға арналған бірінші атқарушы бағдарлама, энергетика және газ саласындағы жобаларды іске асыру сынды бірқатар құжаттарға қол қойылды. Төрт жобаға қол қойдық. Ол біріншіден Ақтөбе Қостанай магистралды газ құбыры. Бұл газ құбыры еліміздің тұтынушылары, әсіресе Қостанайда, Ақтөбедегі тұтынушыларды газбен қамтамасыз етеді және де ірі өнеркәсіп өндіріс орындарын газбен қамтамасыз етеді. Екінші жоба ол Қазақстанның оңтүстігіне және орталығына аса маңызды газ нысаны, ол Бейнеу-Базар-Шымкент магистралды газ құбырының екінші тармағы. Бұның қуаты шамамен 15 миллиард текше метрді құрайтын болады. Еліміздің әлеуметтік экономиканың дамуына аса маңызды жоба, сондықтан бұған инвестиция тартқанымыз өте маңызды. Үшіншіде, төртінші жоба ол Қашаған кен орнындағы екі газ өңдеу зауытына инвестиция тарттық. Екі жақты келіссөзден кейін Қасым-Жомарт Тоқаевқа осы мемлекеттің негізін қалаған Шейх Жасмин бен Мұхаммед Әл-Тани ұстаған қылыштың көшірмесін сыйға тартты. Қыны алтын, жүзі болат, сабын түйенің сүйегінен қашап, асыл таспен көмкерген бұл қылыш Қатардың ең жоғары мемлекеттік символы. Оны адамзаттың дамуына үлес қосқан ірі тұлғаларға әмірдің өзі табыстайды. Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев пен Қатар мемлекетінің әмірі Шейх Тамим бен Хамад Әл-Тани бұған дейін жеті рет телефонмен тілдесіп, бес рет әртүрлі халықаралық жиындарда жүздесіпті. Бұл Қазақ-Қатар сенімді серіктестігін қалыптай түскен қауқылдасумен қол алысулар еді. Ал енді мемлекет басшысының осы жолғы сапарын стратегиялық әріптестіктің әлқиссасы деп біліңіз. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Қатар мемлекетінің премьер-министрі Шейх Мұхаммед бен Абдулрахман Әл-Танимен де келіссөз жүргізген. I would like to express my appreciation, sincere appreciation to you for being involved in the preparation of this visit, which came out to be a real success. A package of documents has been signed and they are giving a very strong impetus to our relationship. As I told His Highness Emir of Qatar, we have elevated our relationship on the strategic level, on the level of strategic partnership between both countries. I think that it's a very big achievement. And I'm very happy to see this result, but at the same time we should not be complacent. We need to go ahead and to explore new opportunities of mutual cooperation. Сөз кезегін алған Қатар премьер-министрі
Қазақстан президентіне алғыс білдіріп, соңғы жылдар мемлекеттер арасындағы екі жақты қатынастардың айтарлықтай жанданғанын атап өтті. Thank you very much for your visit. We are very glad that we have you here today. Өзіңіз айтқандай, бұл өзінен өзі бола салған дүние емес. Екі жақты қатынаста бұдан да зор жетістіктерге жету үшін жұмысты жалғастыру қажет. Екі ел арасындағы қарым-қатынастың стратегиялық серіктестік деңгейіне көтерілгеніне өте қуаныштымын. Екі елдің мол әлеуеті бар деп санаймыз. Флорида президент Қасым-Жомарт Тоқаев Транскаспи халықаралық көлік бағытына зор үміт артып отырғанын айта келіп, шығанақ аймағының үлкен нарығына кең жол ашуға, жаңа транзиттік бағыттарды қарастыруға баса мән беретінін жеткізді. Келіссөзге цифрландыру, энергетика, ауыл шаруашылық салалары да арқау болды. Біз Қазақстандағы қатарлық инвестицияларды қолдаймыз. Сонымен қатар қазақстандық инвесторлардың да Қатарға келгенін қолдаймыз. Қазақстан мен Қатардың ауыл шаруашылығы мен мұнай-газ салаларында көп мүмкіндік бар. Еліміз былтыр осы елге 150 тонна қой еті мен тауық етін экспорттапты. Жерінің 70% ауыл шаруашылығына жарамды. Орталық Азиядағы астық түлге Қазақстан Қатардың азық-түлік қауіпсіздігін жоғарлатуға көмекке дайын. Ет, сүт және бидай өнімдерін жеткізу мен оның әлемдік нарықтағы бағасын тұрақтандыру басты ұстанымымыз. Үлкен проект ол бидайды терең өңдеу. Өздеріңіз білесіздер, мемлекет басшысының тапсырмасы бар 70%-қа жеткізуге кейін. Бізде бір-ақ завод бар. Қазір екінші завод Астананың жанында қарастырып жатыр бұл жігіттер. Бұл заводты қоятын болсақ, 250 тонна бидай өндіреді соларда, терең өңдеп, сосын бұл жерден клейковина, крахмал және фруктозный, глюкозный, фруктозный сироп деген сияқты алып, Америкаға, басқа жерлерге экспортқа жасауға. Бұл өте тиімді бізге бір проект. Шарифна ан надъу фахамат ар-раис Қасым Жомарт Тоқаев, раис Жумхурият Қазақстан, литакаррум би илқаи калиматихи машкур. Қазақ-Қатар инвестициялық дөңгелек үстелі президенттің баяндамасымен басталды. Қасым Жомарт Тоқаев әуелі жаңғыру мен ұлттық құндылықтар нақты әрі ерекше үйлесім тапқан Қатар 2030 ұлттық бағдарламасына тоқталған. Өйткені біз таңдаған бағыттың кейбір тұстарында Қатармен ұқсастық бар. I initiated a new economic course. This initiative is focused on structural reforms to build a stronger and more dynamic nation. This is an ambitious but achievable task. Last year, Kazakhstan's GDP reached 265 billion. Our new goal is $450 billion by 2029. Kazakhstan registered economic growth of 5.1% last year, almost twice the projected rate of global growth. In the midterm, we plan to sustain at least 6% of economic growth. Қазақстандағы 1 триллион киловаттқа бағытталған жаңартылатын энергия көздерінің әлеуеті жаһандық ойыншылардың назарын аударып отыр. Біз бұл сектордағы ықпалдастыққа дайынбыз. Сондай-ақ Қатар мемлекетіне газ өңдеу саласы бойынша да мол мүмкіндік берілмек. Доға қаласында мемлекет басшысының іссапарының аясында біз бірнеше келісімге қол қойдық. Газ электростанциясын салатын боламыз. 1,1 гигаватт қуаттылығымен Қызылорда облысында. Бұл жоба біздің электрожүйемізді күшейтеді. Одан басқа біз газ өңдеу зауытын Қашаған мұнай өндірінде салатын боламыз. Одан басқа Qatar Investment Authorities еншілес компаниясымен, Nebras Power компаниясымен 150 мегаватт қуаттылығын гидроэлектростанция Абай облысында салатын боламыз. Еларалық инвестициялық серіктестік осы күні серіктестік атауының маңыздысы дер едім. Осыны өзімізде ұққан Қатар тарабы Қазақстанның энергетика, ауыл шаруашылық, газ өңдеу, телекоммуникация, қаржы тағы басқа салаларында бақ сынауға ниетті. Тиісінше жаңа кәсіпорын, жаңа жұмыс орындары содан соң осы арқылы импортқа деген тәуелділікті азайта түссек деген маңызды жоспарымыз және бар. Жиында тілге тиек болған және бір сала цифрландыру секторы. Бұл екі елдің де күн тәртібіндегі басым бағыттардың бірі. Today
We closed 1 billion Qatari riyal in 2020. 2023'te kapitalımız 1 milyard riyaldan asıp, Qatar'dağı en ırı teknologiyalık kampanya atandık. Bizdin negizgi kengsemiz osında, Tayau Şıgıs'ta bolganımen, miyimiz Kazakstan'da. Bizde 80'ge juuq Kazakstandık maman jumıs isteyt. Öytkeni olardın kasibi dengeyi, biliktiligi öte joğarı. Ras, Birikken Ulttar Uyumu Kazakstan'da sıfırlık teknologiyalarını beyimdeu boyunca üzdük 30 elden Qatarına qosqan. Sonu 3 yılda IT salasındağı eksport 16 ise ulğayıp, şamamen 500 milyon dolardı quraptı. У нас в компании основную пару казахстанских. Қазір компания біздің қазақстандық мамандар жасаған Amazon'ның өзімен бәсекелесе алатын технологиямен жұмыс істеп жатыр. Бұл біздің жігіттердің биік деңгейлі кәсібилігін көрсетеді. Қазақстан осы күні суперкомпьютерлер мен деректерді өңдеу орталықтарын құрып жатыр. Жасанды интеллектіге бет бұра бастады. Сейчас, например, есть Қазақстанда қазір осы сала бойынша түрлі стартаптар қолға алынып жатыр. Мысалы, біздегідей азық-түлік жеткізіп беретін компаниялар, ақпараттық технологияға қатысты өзге де салалар өз жұмысына нейрожелені қолдануда. Инвестициялық дөңгелек үстелде президент бірлескен кәсіпорындарды қаржыландыру үшін Астана халықаралық қаржы орталығында Қазақстан Қатар тікелей инвесторлар қоры құрылса деген ұсыныс айтты. Қазақстан аз 2024 жылы Алматы облысында ірі жоба бастамақпыз. Ол Талғар қаласында жүзеге асатын жылжымайтын мүлік девелоперлік жобасы. Орталық Азияда Қазақстанның артықшылығы бизнес жүргізу көрсеткіштері өте жоғары. Жоғарыда кең бола тұрып кеңес қылған жиыннан кейін президент Қатар мемлекетінің ірі бизнес капитандарын қабылдады. Сөйтіп екі жақты экономикалық һәм инвестициялық ықпалдастық мәселелері пысықталған. Ең әуелі жоғары мәртебелі президентке бүгінгі кездесу үшін алғыс айтамыз. Өндіріс, құрылыс, инфрақұрылым, кәсіпкерлік тағы да басқа салалардағы инвестициялық ортақ мүддені жүзеге асыру жолдары қарастырылды. Қатар кәсіпкерлер қауымдастығы жоғары мәртебелі президент айтқан командамен келіссөз бастап, мүмкіндіктерді талқылауға дайын. Салиқалы сапардың түйіні ретінде президент Қатар мемлекетінің консультативтік кеңес мүшелерінің алдында сөз сөйледі. Ерекше атап өтер бір жайт, Қасым-Жомарт Тоқаев консультативтік кеңесте сөз алған алғашқы шетел президенті. Мұнда ол сот төрелігі, заң үстемдігі, теңдік және жауапкершілік қағидаттарына негізделген әділетті Қазақстанды құрып жатқанымызды, 2022 жылы еліміздің саяси жүйесін кең көлемде жаңғырту үдерісі басталғанын айтты. As Kazakhstan becomes a more inclusive political system and economy, we are following principles of accountability and change. We are honest about our past, proud of our progress, and look to the future with determination. We are fully committed to the protection of human rights and implementing a range of initiatives, from gender equality to labor safety. Президент бұдан кейін әлемді әлекке салған геосаяси қақтығыстар мен қайшылықтарға да тоқталған. Сөйтіп, дүние жүзінің қауіпсіздік архитектурасына ақау түсіретін әр сәрі жайтты кімде болса, әр мойындап, әрі бір жағына шығысқаны абзал деді. Dialogue is the only way to create conducive environment for agreement on new principles and norms. Therefore, it's my firm belief that all conflicts should be solved based on the United Nations Charter and universally recognized international law. Among them, both Kazakhstan and Qatar can play a greater role in global peace and security. Қазақстан Орталық Азияның жаңа келбетін қалыптастырып жатыр. Ежелден өркениеттердің дамуында маңызды рөл атқарған бұл өлке қазірде келешекте де бірегей мүмкіндіктерге жол ашады. Бұл ретте Қатармен кең ауқымды серіктестікті дамытуға ерекше мән берілмек. Осынау мемлекеттік сапардың нәтижесі саяси экономикалық, мәдени гуманитарлық байланыстарды одан әрі күшейтіп, аймақтық қауіпсіздік пен тұрақтылықты халықтар арасындағы қарым-қатынасты нығайтуға, сондай-ақ жаһандық ауқымдағы тұрақты даму талпыныстарын қолдауға ықпал етері сөзсіз. Қазақстан президентінің Дохадағы мемлекеттік сапары орайымен басталып, сәтімен аяқталғанына куә болдық. Ендігі жерде бір-бірінен шалғайда жатқан екі елді
bir müddege toqıstırgan 2 gün әлі-ақ жеміс бере бастар деп сенеміз.